қаңтар оқиғасынан кейін тергеуде болған 225 күдікті бостандық қашықты олар келтірілген залалды сотқа дейінгі тергеу кезінде өтеген сондай ақ адамның жазасы жеңілдетіліп 92 адам бас бостандығынан айрылды. бас прокуратура өкілдері тергеу барсы туралы мәліметпен бөлісіп қаңтар оқиғасынан келген шығының 343 миллион теңге дейін миллион өтелгенін айтты осы дейін сотқа төрт қылмыстық іс жолданып 717 адам істі болған